Нұрсұлтан Назарбаевтың 26 сәуірде президенттік сайлауға түсетініне еліміздегі қоғамдық ұйымдар мен түрлі бірлестіктер жан-жақты қолдау білдіруде. Осыған орай бүгін Астанада Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының өкілдері арнайы мәлімдеме жасап, елбасыға қолдау көрсетіндерін жеткізді. Қозғалыс жетекшілерінің айтуынша, мемлекеттік маңызды саяси науқанға тек партиялар мен мемлекеттік ұйымдар ғана емес, әр азамат атсалысуы тиіс. Бүгін Нұр Отан партиясының съезінде елбасы жаңағы ұсыну жаңа шешіміне қолдады, келісті. Біз осы шешімге өте қуаныштымыз. Жалпыұлттық қозғалыс атынан, осы Қазақстан 2050 қозғалыс атынан біз өз тарапымыздан бұл шешімді қолдаймыз бір ауыздан.